Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен үй жағдайында жиі пісіретін өте дәмді, бәрі сүйіп жейтін жүгері жармасы қосылған бидай ұнынан нан дайындаймын. Неке ұныма тұзы салып, дрож салып, бірінші сухой осындай ингредиенті саламыз. Енді сұйық май өте жұмсақ қылады. Жүгері жармасын мен алдын ала дайындап, ыстық су құйып 20 минутқа бұқтырып қойдым. Мінекей дайын болды. Артық су болса төгіп, жүгері жармасын осылай бұқтырылған жүгері жармасын саласыз. Оның үстіне жылы суды құйып, жақсылап осылай қамыр илейміз достар. Неке менің тестам кішкене жұмсақтау болды, ештеңе етпейді. Егер сіздің тестаңызда осылай жұмсақтау болса, кішкене 20-30 грамм ұн салсаңыз болады. Енді 2 сағатқа мен қамырымды бөлме температурасына көтерілгенге қоямыз. Неке қамырымыз керемет болып ашыды. Енді столымызға ұнды себелеп, қамырымызға столға саламыз. Неке ұнды себелейміз, егер жұмсақтау болса, ұн себелейміз. Менің енді қамырдың бұл жұмсақтығы жоғарыда айтылғандай жүгері жармасын бұқтырғандағы суға байланысты болады. Егер жүгері бұқтырғандағы суды сүзгіштен жақсылап өтілсе, теста ұнды ондай көп талап етпейді. Неке енді 2-ге мен бөліп алдым. Енді домалақ шар формасына келтіріп аламыз. Листімізге пергамент қағазын төсеп, оның сұйық маймен бетін майлаймыз. Жабыспас үшін дайын болған шар формадағы қамырымызды қоямыз. Бетіне ұн себелейміз. Ұн себелеп, пакет жауып, 1,5 сағат тындыруға, расстойкаға бөлме температурасында қоямыз. Мінекей 1,5 сағат өтті. Біздің қамырымыз дайын. Мінекей. Бетін өткір пышақпен кесіп, осындай надрез жасаймыз. Бір жағынан сұлу болады, тағда өлі-кесли газ шығу керек. Алдын ала қызып тұрған қамырымызды духовкаға жібереміз. Нанымыз дайын болды достар. Біз осындай нандарды пісіруге кеңес беремін. Осындай жұмсақ, нәзік нандарды пісіріңіздер, бізбен бірге болыңыздар. Лайк басып, тіркеліңіздер. Ас болсын, сау болыңыздар достар. Кездескенше.